Астана қаласы Мәшһүр Жүсіп атындағы нөмірі 57 орта мектебінің тарих пәнінің мұғалімі Сүндет Бақтияр Хамзаұлы. Біз мұны тарихшы болғаннан кейін Қазақ хандығының мемлекетіміздің қайдан шыққандығы туралы міндетті түрде білуіміз қажет. Яғни оның тарихы өте тереңде. Біз бірақ күнде 91 жылы Қазақстан Республикасы құрыла салған жоқпыз. Біздің түп тамырымыз сонау 14-15 ғасырларда жатыр. Қазақ хандығы 1457 жылы Әбілқайыр хандығынан Жоңғарлардан жеңіліп қалғаннан кейін бөлініп шықты. Оны бөліп шыққан сол кездегі Шыңғыс ұрпақтарының атақтысы да Қазақтың сайын Сахара даласының сұлтандары саналған Керей мен Жәнібек сұлтандар болатын. Олардың бөлінуіне не себеп болды? Бұл біріншіден Қазақ хандығының түп тамыры Алтын Ордада жатқанын білесіздер. Яғни соның ішінде Алтын Орданың негізі болған Шыңғыс хан ұрпақтары. Бұл Керей мен Жәнібек хандар Жошы ханның ұрпақтарынан тарайды. Яғни осы жерде болған Ақ Орда хандығының тікелей сұлтандары болады. Ал Әбілқайыр болатын болса, ол Шыңғыс ханның кіші баласы, соның ұрпақтары. Міне осыдан кейін Әбілқайыр хан Қазақ жерінде 40 жылдан астам билік жүргізді. Осы аралықта Қазақ жеріндегі сол Әбілқайырдың билік жүргізген хандығы Әбілқайыр хандығы деп аталып кетті. 1457 жылы Жоңғар ханы өз өмірден жеңіліс тапқаннан кейін, яғни қазақ тайпаларына тізесі батқан, әбден әргіммен соғысып, елді қажытып, шаршатып, экономикалық тұрғыдан әлсіреткен Әбілқайыр хандығынан бөлінуге түрлі-түрлі себептер әсер етті. Керей мен Жәнібек сол кездегі халықтың үмітін ақтаған, сондай бір халық сенген ұлы сұлтандар еді. Осы жағдайды шешу үшін Моғолстанның ханы Есенбұғымен келісімге келіп, сол Жетісу жеріне алғашқы қазақ көшін, яғни бөліну көшін бастады. Міне осы жылдан бастап қазақтардың саны артып, мынау тарихи Рашиди еңбектерінде Хайдар Дулатидің айтуы бойынша 1458 жылы Керей хан Шудың Қозыбасы деген жерінде қазақтың тұңғыш ханы болып, ақ кигізге көтеріліп хан сайланды. Міне осыдан бастап Қазақ хандығының тарихы бастала бастады. Ол бір мезгілдің ішінде, бір кезеңнің өзінде Әбілқайыр хандығының бөліне көшкен қазақ тайпалары Керей мен Жәнібек ханның маңайына жинақталып 200 мың түтінге жету. Бұл сол уақыттағы енді сайындалада азғана халықтың өзі сұлтандардың беделінен және Әбілқайыр хандығынан қашудан, яғни қазақ сұлтандарын паналап келіп осы жерде алғашқы біздің мемлекетіміздің негізгі кіндігі қалыптаса бастады. Керей мен Жәнібектің жүргізген саясаты елді әлеуметтік экономикалық жағынан тұрақтандыру. Ұлы Жібек жолының бойындағы қалаларды емдену, сайын сахараны мекен еткен көшпелі халықтың басын отырықшы мәдениет пен көшпелі мәдениеттің арасында сауда байланысын тұрақтандыру деген секілді алдарына бірнеше мақсат қойылды. Қазақ хандарына бұл хандық титулмен бірге оларға мынандай жүктеме артылды. Яғни өзге елмен келісім шарт жүргізуге, қазақ қолының қолбасшылығы, жоғарғы сот билігі секілді осы биліктің барлығын қолдарына деген Керей мен Жәнібек қазақ халқының сол уақыттағы үмітін ақтай алды. Олар Моғолстанмен біріге отырып, Моғолстанның ханы Есенбұғамен келісімге келе отырып, Шу мен Қозыбасыдағы Қозыбасы, яғни Шу мен Талас өңірінің арасында, яғни Қозыбасы деген жерде хан көтерілді. Міне осы жерде отырып, негізгі астанамыздың түркілердің отаны саналған Түркістан екенін білді. Сондықтан сол Жетісу жеріндегі сыр бойындағы қалаларды емденуді алдына мақсат тұтты. Осының әсері болса керек, Әбілқайыр хан өлгеннен кейін оның ұрпақтары жаңағы Мұхаммед Шайбанимен күрес жүргізіп, Түркістанды, Созақты, Сығанақ қалаларын Қазақ хандығының құрамына қаратты. Билікке келген Жәнібек Қазақ халқында әз Жәнібек деген атау болды. Бұндай атауды әз сөзі, яғни халыққа бейбіт сыйлаған, сондай бір елдің беделіне ие болған абыройлы тұлғаға ғана беріледі. Қазақ тарихында ондай тұлға екеу. Ол әз Жәнібек, одан кейін екіншісі әз Тәуке деп аталады. Қазақ хандарының қайсын алып қарасақ та барлығы біздің мемлекетімізбен атаулас,
келет. Яғни сол хандардың билеген тұсында біздің мемлекетіміз Жәнібектің хандығы, Керейдің хандығы немесе Тәукенің хандығы деп, болмаса Абылайдың хандығы деп те аталып жүреді. Қазақ халқы өзі білесіздер 300-ге бөлінеміз. Осы қазақ хандары осы жүздердің басын біріктіре алды. Әсіресе қазақ хандығын құрған негізгі құрушы халқы орта жүздің шыққан тайпалары болатын. Кейін ұлы жүз, одан кейін кіші жүздің келіп қосылуынан қазақ халқы, қазақ хандығы ұлғайып, оның жер көлемі қазіргі батыстағы Астрахан, Қазан, Сібір хандықтарымен бейбіт түрде келісім жүргізе бастады. Қазақ халқы осы сол кезеңдерде осы аталған хандықтардың құрамында қазақ тайпалары бөлшек-бөлшек болып өмір сүріп жатқан болатын. Кейін Жетісу жерінде Моғолстан әлсірегеннен кейін Жетісу жерінде Жәнібек хан және оның ұрпақтары қазақ хандығының құрамына қаратты. Қазақтардың орталығы болып саналатын Түркістанды Керей хан алғаннан бастап Түркістан біздің астанамыз есебінде бірнеше жылдар бойына тұрақтады. Тек 1511 жылы Қасым хан батыстағы тайпаларды қазақ хандығына қосқаннан кейін астананы Сарайшық қаласына көшірген болатын. Бұл біздің енді ұлы тарихымыз. Біз қазір астанамыздың, өзіміздің тұрып жатқан астанамыздың да тарихы бірнеше астаналармен байланысты. Бүкіл түркі жұртының астанасы Түркістан қазақ хандығының ең бірінші астанасы саналады. Кейінгісі Сарайшық, одан кейінгі мына бертіндегі Орынборымыз, одан кейін Қызылорда, Алматы, Астана секілді атаулармен аталады. Астана нені білдіреді? Бұл қазақ мемлекетінің орталығы, негізгі кіндігі, басқару биліктің орналасқан жері саналады. Біз көшпенді халықтың, көшпенді жұртпен отырықшы жұрттың араласы отыруына осы Сыр бойындағы, Жетісу бойындағы қалалар және сол қалаларда өзінің экономикалық, әлеуметтік жағынан дұрыс пайдаланған қазақ хандарының ерекше ерен саясатының арқасында жүргізілді. Қазақ халқы осы Сыр бойындағы, Жетісу бойындағы қалалар үшін өте ұзақ, өте белсенді күрес жүргізді. Олардың қатарында атақты Хақназар ханымыз бар. Қазақ халқының тарихында ерекше орын алған Қасым ханымыз бар. Бұл 200 мың түтінді басқару үшін, оларға жер бөліп беру үшін қазақ хандары өте тиімді, ешкімге тиіспейтін, ешкімге кері келмейтін дауларды шеше алатын заңдар жинақтарын жасай бастады. Қазақтың алғашқы заңдар жинағы сонау Шыңғыс ханның жарғысы болатын. Кейін біздің ата заңымыздың кіндігі саналатын Қасым ханның қасқа жолы деп аталатын заңдар жинағы пайда болды. Ол 5 үлкен бөлімнен тұрады. Қасым хан 7 атаға дейін қыз алыспауды, яғни қазақ ханының қанының тазалығын сақтауды, туысқандықты сақтауды негізгі мақсат тұтып кетті. Және 7 деген санды қасиетті қылып біздің тарихымызда енгізіп кеткен осы Қасым ханның қасқа жолы заңдар жинағы болатын. Кейін бір ғасырдан кейін енді қандай да болмасын заң ескіреді заман талабына сай, оны сол Қасым ханның бауыры Есім хан өзгерткен болатын. Есім хан ол заңдар жинағына жаңашылап заңдар енгізді. Сондықтан болар қазақ тарихында Есім ханның ескі жолы деп аталатын екінші заңымыз бар. Ал 2 ғасыр өткеннен кейін Қасым ханнан кейін Тәуке хан 1710 жылы атақты 7 жарғы атты заңдар жинағын жасады. Бұл қазақ хандығының ұлт болып қалыптасуында осы заңдардың барлығы негізгі нормалық тәртіпті сақтауға ең қажетті құрал саналатын. Өйткені себебі билікті біз ханға оның үкім шығаруына беріп қойғаннан кейін қазақ ұлты, халқымыз сол ханның әділ болған дұрыс шешімді осындай бір жарғыларға сүйене отырып шығарғанды дұрыс көрді. Қазақ тарихы біз үшін бір күнде ғана мемлекет болған жоқпыз, ұлы хандарымыздың атауымен аталып тұр. Қасым мен Хақназарға тоқталып өттім, енді қазақ тарихындағы ең үлкен атақты хандарымыздың бұл Әзтәуке. Әзтәукенің түсі тарихымыздағы жоңғар шапқыншылығымен, яғни қазақ халқының өзінің тарих сахнасынан жойылып кетпеу күрес заманы саналады. Сондықтан болар 7 жарғысын заңдарын шығарып, атақты билерін қасына жинап, елді бір орталыққа бағындырып,
сырткы жауларга каршы турууду үйрөткөн осы Тәуке хан болотун. Негизги үлкен күрөштү баштап, анын алдында эми хандарыбыз атакты Салхам Жангыр де, Есим хан да осы жоңгорлор менен күрөш жүргүзгөн болотун. Бирок ар хан жеке-жеке күрөшүп, элимизди тутас мемлекет эсебинде коргой алмадык. Ал Тәуке хандан баштап биздин тарыхыбызда тутас мемлекеттиктин көрүнүш таба баштады. Тәуке хандан кийинки энди бийликке келген Болот, Самеке, Әбілмәмбет, Абылай хандарыбыз. Бирден Абылайга өтө берсек болот, энди ошо аралыктагы эң Тәукеден кийинки атактуу ханыбыз бул Казактын ак ханы саналатын Абылай хан. Абылай Жоңгардын туткунунда болгон убакта Казактын сол кездеги Тәукенин жети жарыгын жазган Казактын бийлери сол Абылайды босатып алуу жолунда да күрөшүп, яны сөз шешендигин көрсөтүп, Казбек мисалы керемет Жоңгар ханына айткан сөздөрүн ал күнгө дейин тарыхыбызда жыр дастанга байтабыз. Абылай ханга айтылган түзөмө, яны жырауларыбыздын сын бейнесин биз ал күнгө дейин тарыхыбызда окуйбуз. Яны казиргі биздин казак мемлекетинин тарыхында осы бир демократиялык устаным негизинен басым болу керек. Биз казыр демократиялык элмиз дейбиз. Атакты Бухар жырау мисалы Абылайга айткан сөз бар. Эй Абылай, Абылай, сени мен алгач көргөндө Турмтайдай улуу эдиң, үйүн Төлөбийдин түйөсүн баккан кул эдиң дейт. Бул жердеги сөз тіпті улуу хан болсоң да ким болгоныңды унутпа. Сен казактын улуу ханысың, халык саган сенди, яны улук болсоң кишик боло бил дегендей, сынды хандын өзүнө, улуу хандын өзүнө бетине айтатын сондай казактын дарынды жыраулары атақты осындай тұлғалар болған. Ол заманның енді хандары да, адамдары да ерекше ме, сөзге тоқтап, тарихымызда бір ерекше, сондай бір ерекше бір әдебиетімізге, тарихымызға сондай бір жол тастап кетті. Біз қазақ сөзінің өзінің мағынасын түсінетін білетін шығарсыздар, еркін, азат, кезбе деген сөздерден құралады дейді. Бұл енді қазіргі термин сөзімізге де, қазіргі біздің мемлекетіміздің атауымызға да бір ерекше жақын есім. Өйткен себебі біздің ұлтымыз, біздің халқымыз еркін, еркіндік сүйгіш, бостандық сүйгіш. Біздің мемлекетімізде дәл сондай болуы керек деп ойлаймын. Біз қазақ хандығының тарихы міне осындай ауқымды. Мен аз ғана бір уақыттың ішінде жалпылама бетін сипаттап қана өттім. Ал шын мәнісінде әр жылдың өзінің тарихы, әр жылдың өзінің бір керемет оқиғалары, әр жылдың өзіндік бір жаңалығы бар.